Біріккен ұлттар ұйымының Нью-Йорктегі штаб-пәтерінде мұхит тақырыбына арналған 5 күндік конференция басталды. Халықаралық кездесуге 80 елдің мемлекет және үкімет басшылары қатысып жатыр. Мақсат – мұхиттар мен теңіздерге қауіп төндіріп тұрған экологиялық апаттардың алдын алу. Шара Фиджи аралы бітімгерлерінің ұлттық биімен басталды. Бұдан кейін сөз алған Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш ғаламшарымыздың пайдасы үшін ұлттық мүддеден бас тартуға шақырды. Ұзақ уақыт бойы табиғатты қорғаушылардың ісіне жасап келген кедергілерді жоймайынша мұхиттардағы жағдайды жақсарта алмаймыз. Сондықтан ғаламдық апатты болдырмау үшін ұлттық мүддеден бас тартуымыз керек. Мұхиттарды сақтау, олардағы ресурстарды үнемді пайдалану біздің өмірімізге қажет.